Ассаламу алейкум, құрметті спорт сүйер көрермен. Аймақтың басты арнасында бәйге бағдарламасы. Хабар жүргізушісі мен Әділ Жанбердиев алдағы минуттарда аптағы мұндағы айтулы спорт жаңалықтарын назарларыңызға ұсынатын боламыз. Төл арнамыз қосулы болсын. Сүйінші. Алматы қаласында Қазақ спорт және туризм академиясы. Спорт жұлдыздары республикалық журналының ұйымдастыруымен жыл үздіктері 2018 номинациясының жеңімпаздары марапатталды. Аталмыш жиында үздік спортқа жанашыр облыс әкімі номинациясында аймақ басшысы Қырымбек Елеуұлы Көшербаев үздік деп танылса, облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы үздік спорт басқармасы атауына ие болды. Сондай-ақ үздік спорт мектебі аталымы бойынша номер 2-ші облыстық олимпиадалық резерв мектебі үздік шықса, үздік баспасөз хатшысы номинациясында облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының хатшысы Лаура Шонғалова марапат биігінен көрінді. Бұл сыр спортына көрсетілген лайықты құрмет деп білеміз. Облыс орталығында волейболдан жоғарғы лига чемпионатының 2-ші айналымы өтуде. Сыр өңіріндегі біріншілікте 6 команда өзара сынға түсіп, шеберлік байқасуда. Ел чемпионатының 2-ші айналымы күтпеген нәтижелерге толы өтуде. Жеке дара көш бастаған Ақтөбе командасы бұл жолы Қазығұрттың Динамосына есе жіберді. Ал жергілікті Қайсар волейбол клубы бірінші турда ойламаған жерден жетісулықтардан жеңілді. Қостанайдың Динамосы мен Оралдың Жайық командалары да фавориттердің жүйкесін тоздыруда. Жалпы сырдағы тоспа-доп бәсекесінің бәсі жоғары болып тұр. Ерді аздап Қостанайдың командасы жас балдар, олар аздап ойынды нашар көрсетіп жатыр. Қалған 5 команда бір-бірімен жарысып жатыр. Енді қазір 2-ші тур алғашқы ел чемпионаты 5 турдан болады. Алдында үш тур бар, сонда кім алға шығатынымыз, кім чемпион болатынын анықтаймыз. Қызылордада жақсы ұйымдастырып жатыр жарысты. Қонақтарды, спортсмендерді, волейболистерді тосып алып, күтіп, оларын жайғастырып, барлығы жақсы өтіп жатыр. Осыған дейін жоғары лиганың бірінші айналымы Талдықорған қаласында өткен болатын. Сырдың намысын қорғап жүрген Қайсар Жетісу жерінде 3-ші орынға тұрақтаған еді. Жалпы жергілікті волейболшыларға қойылған биылғы меже чемпионаттың жүлдесіне таласу. Барлық командалар өте жоғары дайындықпен келген. Биылғы енді мақсат сол жүлделі орынға кіру. Біздің де команда чемпионаттағы ең жас командалардың бірі болып есептеледі. Команда құрамындағы ойыншылар 80% өзіміздің тұрғылықты Қызылорда облысының спорт мектебінен шыққан балалар мен жасөспірімдер. Дайындық. Біз осы турға өте күшімізді салып дайындалдық. Бірінші айналым қараша айында Талдықорған қаласында өткен. Біз ол жақта ұпай саны бойынша 3-ші орында келе жатқанбыз. Ну, қазір осы турдағы мақсат тағы да жоғарғы дәрежеге көтерілу. Қазіргі бұнда болып жатқан 3-ші ойын. Бүгін Құдай қаласа бүгін жеңіске жетсек, жоғары деңгейге көтерілеміз тағы бір сатыға. Әзірге барлық командалардың ұпайы бір-бірімен шамалас, бірақ чемпионаттың алда 3 айналымы бар. Сондықтан кімнің топ жарып, кімнің жүлдегер атанатынын дөп басып айтуға әлі ерте. Хабарымызды Мұз айдыны спорт кешенінде аймақтың спорт саласы қызметкерлері арасында өткен волейбол турнирімен жалғаймыз. Тоспа доп додасында сынға түскендер облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының кубогын сарапқа салды. Әріптестік байланысын нығайтуға бағытталған турнирге облыстан барлығы 12 команда 125 қызметкер қатысты. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы дүбірлі додаларды ұйымдастырып қана қоймай, салауаттылыққа үндейтін игі бастамаларға өздері де белсенді атсалысып келеді. Жалпы жарыстың мақсаты бұқаралық спортты дамыту, салауатты өмір салтын қалыптастыруға шақыру. Өзіміз осы Қызылорда қаласынан 4 ұжым болып құрама команда жасақтап, бүгінгі жарысқа осы 4 топтан құралған барлығы 12 командаға осы жарысын өзіміздің ойын ерекшелігімізді көрсеткіміз келіп отыр. Бұқаралық спортты насихаттау мақсатында өзіміздің де үлесімізді қосып отырмыз. Біріншіден осы басқарма басшысына рахмет айтамыз, осындай мекеме қызметкерлері арасында волейболдан ұйымдастырып отырған жарысқа. Осы іс-шара өз деңгейінде өтіп жатыр. Біз Қазалы ауданының командасынан келіп тұрып, көп дайындықпен келдік.
Ойындар шиелеске толы әрі тартысты өтті. Қатысушылар қызу дайындықпен келгенін байқатты. Спорт саласының майталмадарының бабы мен бағы атарсылған бәсекенің қорытынсы ойынша, жүлделі үшінші орынды облыстық дене шықтыру және спорт басқармасы күміс медальді Сырдария ауданының командасы еленді. Турнирде қарсылас шақ келтірмеген аралықтар жарыс жеңімпаз атанды. Облыстық спорт басқармасының қолдауымен алғашқы кубок өткізілуде. Кубокқа барлық аудандардан 12 команда қатысуда. 12 команда өз дайындықтарымен келіп, жарыс тартысты түрде өткізілуде. Айта кету керек, жарыс тікелей басқарма басшысының ұсынысымен алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Алдағы уақытта аталмыш турнир дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Басқа да тақырыптарда көркем гимнастикадан облыстық ашық чемпионат болды. Жарысқа еліміздің 8 облысынан 430 спортшы қатысып өнер көрсетті. Биыл 3-ші мәрте ұйымдастырылған турнирдің жыл өткен сайын ауқымы кеңейе түсуде. Жас гимнастшылардың шеберлігін шыңдауға арналған біріншілікке өңірімізден және Алматы қаласы мен Маңғыстау, Ақтөбе, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстарынан келген спортшылар сынға түсті. Айта кетейік, соңғы уақытта жергілікті көркем гимнастика мектебінің шәкірттері ел чемпионаттарында жеңіс тұғырынан көрініп жүр. Қызылорда облысында тәуелсіздік күніне арналған ашық чемпионатымыз басталып кетті. Оған 425 бала оқушы қатысып жатыр спортшылар. Оның ішінде 305 жекелей орындалып жатса, топтық жарыста 125 спортшы қатысып жатыр. Оған 14 команда қатысып жатыр 8 облыстан. 5 жасар мен 15 жасар аралығындағы спортшылар өнер көрсетуде. Осы үлкен жарысты өткізуіне атсалысып жатқан Қазгермұнай компаниясына үлкен рахметімізді айтамыз. Биыл түрлі деңгейдегі сайыстарда топ жарып жүлдегер атанған сыр гимнастшыларының 15-ине спорт шеберлігіне үміткер куәліктері табыс етілсе, 17 жасар Диана Қанатбек аймақта тұңғыш спорт шебері дәрежесін алған көркем гимнастшы атанды. Мен осы чемпионатта Қазақстан Республикасының спорт шебері атағымен марапатталдым. Жалпы гимнастикаға қатысқаныма 8 жыл болды. Осыншама кішкене уақыттың арасында біраз жетістіктерге жетіп жатырмын. Оның бір айғағы осы спорт шебері деген атағым деп ойлаймын. Аталған чемпионатта 2003 пен 2013 жылы туылған жасөспірім қыздар жекелей және топтық байқауда сынға түсті. Көркем гимнастиканың сан қырын меңгерген кішкентай арулар әуезді өнмен үйлесім тапқан қимыл икемдері арқылы көрермендерді тәнті етіп, өнермен сүйсіндіре білді. Біз Тараз қаласынан келіп отырмыз. Бүгін біз лентамен және обыршпен выступать еттік. Біз бірінші орын алдық. Жақында Қазақстан Республикасының чемпионатында қола жүлдегер атанғанбыз. Үшінші орын алуымызға біздің жаттықтырушымыз Сидикова Ирина Владимировна көп үлес қосты. Үш күнге созылған жарыс қорытындысы бойынша жекелей сында қызылордалық Айжан Қуандықова мен Дана Садықова алтыннан алқа тағынса, топтық сайыста да сыр аруларының мерейі үстем болды. Облысымызға белгілі спорт саңлағы. Спорт саласында бірнеше жыл тынымсыз еңбек атқарған Фат Китаевті еске алуға арналған жеңіл атлетикадан дәстүрлі турнир өтті. Сайысқа қаламыздан 100-ден астам әуесқой спортшы қатысты. Фат Китаев Татарстандағы Тельман қаласында дүниеге келген. Сол кездегі саясаттың ықпалымен 1937 жылғы отбасымен Қызылордаға қоныс аударды. Көп жылдар бойы спорт саласында қызмет етіп, аймақ спортының дамуына өлшеусіз үлес қосты. Ғани Мұратбаев атындағы орталық стадионның іргетасын қалауға атсалысып, алғашқы басшысы қызметін атқарды. Сонымен қатар Сыр өңіріндегі велоспорттың негізін қалаушылардың бірі. Прошло много лет, как его нет рядом с нами. Фат Хамитұлының өмірден өткеніне көп уақыт болды. Дегенмен қала тұрғындары, қарт адамдар оны есіне алады, біледі, құрметтейді. Келер жылы Арда азаматтың туғанына 90 жыл толады. Осыған орай Фат Китаевты еске алу турнирін кең көлемде атап өтеміз деп жоспарлаудамыз. Он прожил долгую, хорошую трудовую жизнь. Ағам бүкіл өмірін спорт саласына арнады. Жалғыз анасының тәрбиесін алып, еліне, халқына адал еңбек етті. Ол мәңгілік біздің жадымызда. Ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. Алдағы уақытта жалғасын табады деп сенемін. Сайыс екі кезең бойынша жүргізілді. Жарыстың бір ерекшелігі жас айырмашылығын шектеу қойылмаған.
алғашқы кезеңде 3 жастан 14 жасқа дейінгі балғындар 100 метр қашықта бақ сынасса, екінші кезеңде 18 жастан 40 жасқа дейінгі жүйріктер 100 метрден 1000 метр аралығында қашықта мықтылық байқасты. Бастапқы кезеңде оқ бойы оза шапқан егіз бұрындылар жарыстың көркін қыздырды. Тиісінше бірінші сыныпта оқитын Айару үздік үшінші орынға қол жеткізсе, мектеп табалдырығының енді ғана аттаған Айзере бірінші орынды иеленді. Ал мына бүгінгі жарыста өзіміз жақсы дайындықпен келдік. Жастар ең кішкентайлар арасында 5 жастағы қызым бірінші орын алды. Одан кейінгі үлкен аралықта 1-ші класс, 3-ші класс аралығында 3-ші орын алдық. Қуаныштымыз, әлі дайындаламыз, осы стадионға келіңіздер. Спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Тартысты турнир нәтижесі бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының дипломдарымен марапатталды. Сонымен қатар Фат Китаев атындағы алқа белгісін иеленді. Бүлдіршіндерге тәттілер де назардан тыс қалған жоқ. Аймақта Сырсүлей Тұрмағамбет Ислеуовті еске алуға арналған шағын футболдан республикалық турнир өтті. Дәстүрлі турнир биыл 8-ші мәрте жалауын көтеріп отыр. Доп додасын жыл сайын еліміздің әр қаласында ұйымдастыру дәстүрге айналған. Биыл сайыстың жалауы ақынның туған жерінде көтерілді. Жарысқа қатысатын командалардың саны да жыл сайын артып келеді. Мәселен, биыл футбол турнирінде 12 команда сынға түсті. Олардың қатарында Қызылорда және Байқоңыр қаласымен бірге Астана, Алматы, Шымкент, Павлодардан келген командалар да бар. Сырсүлей атындағы турнирдің қорытындысы бойынша Қызылордалық Әділет құрамасы бірінші орынға ие болды. Ал былтыр жеңімпаз болған Дәукен командасы биыл кім үшілерін қанағат тұтты. Үшінші орын Тұрмағамбет ауылының командасына бұйырды. Халыққа елге Түрекенді кім Түрекен екенін енді өзі ақын болса да балдары әйтеуір елге салауаттылыққа өмір салтын неғылуға жастарды баулып Түрекеннің атынан мини футболдан ұйымдастырып жатыр. Мінекей осы жылда болып жатыр. Биыл 8-ші жыл. Құтты болсын, одан ары қарай дами берсін. 2011 жылы басталғанда өзімізде сол кезде жас бала болдық. Міне бүгін уже 8-ші рет өтіп жатыр. Біздер уже осы ардагерлер болып жатырмыз осы ойынның. Бұл сияқты қазіргі жастар көп қосылып жатқан. Атамыздың өзі айтып кеткендей, дүниеде өмір бітіп өтсем де өзім аралап жердің жүзін жүрер сөзім. Кейінгіні көре алмай кеттім ау деп арманда болмай ақ қой екі көзім дейді. Өз жоқ болса да өлген өз жоқ болса да атамыздың алаңда жаңғыртып Алматы қаласы және жарыс ұйымдастырып Шымкент қаласынан келген нұр ақын командасы балдарын жан жақтан келген балдар басын қосып осылай турнир өткізіп жатырмыз. Мақсатымыз негізгі сол. Бүгінде аймақта бұқаралық спортты дамытуда, соның ішінде жас ұрпақты футбол ойынына баулуда жергілікті намыс футбол мектебі айрықша үлес қосып келеді. Әлемдегі номер бірінші спортқа деген қызылордалық жеткіншектердің қызығушылығы жоғары. Қазіргі таңда орталықта 100-ден аса оқушы футболдың қыр-сырын үйреніп, шеберліктерін шыңдауда. Абдулазиз намыс футбол мектебінің шәкірті. Талабы тауда аяқ допшы өскенде Месси, Роналду секілді үлкен футболдың хас шебері болуды армандайды. Осы орталықта машықтанып жүргеніне бір жылға жуықтапты. Қабілеті зор. Бұл жақта көптеген жаттығуларды үйретеді. Болашақта мен Криштиану Роналду ұқсағым келеді. Қазір уақытта орталық қорғаушы позициясында ойнаймын. Намыс мектебінде бүгінде Абдулазиз сынды 4-пен 12 жас аралығында 120 бала доп теуіп спортпен шұғылдануда. Орталықта 5 білікті бапкер тәлім береді. Мұнда жас айырдопшыларға барлық жағдай жасалған. Бірыңғай ойын формасы мен жаттығу киіміне дейін қарастырылған. Ал жаттығулар мектептен тыс уақытқа қойылған. Менің немерем осы футбол мектебінде тәлім алуда. Ол аз уақытта футбол ойынын жақсы меңгеріп алды. Бұл тұрғыда білікті жаттықтырушылардың еңбегін атап өткен жөн. Ең бастысы, немерем компьютерге телмірмей, спортты жанына серік еткен. Орталық шәкірттері бүгінде түрлі облыстық, республикалық жарыстарға қатысып, шеберлігін шыңдап келеді. Жас аяқ топшылардың қызығушылығын арттыру мақсатында мектепке Қайсар футбол клубының ойыншылары жиі шақырылады. Мақсат Байжанов, Думан Нәрзілдаев секілді саха футболшылар өз білген түйгенін үйретіп, балаларды қуанышқа бөлеп жүр. Орталық жеткіншектердің осы ойынға деген қызығушылығы жылдан жылға артып келеді. Біздің мектепте балаларға барлық жағдайлар жасалған. Тәжірибелі жаттықтырушылар тәлім алады. Болашақта осы балалардың арасында жарық
футбол жұлдыздары шығады деген сенімдеміз. Таланты да, талапты жас аяқ допшылар өсіп келеді. Намыстан шыңдалған жас аяқ допшылар келешекте жергілікті Қайсар командасының намысын қорғап, қазақ футболының айбынын асақтатады деген сенімдеміз. Шахматтан әлемнің төрт дүркін чемпионы, әйелдер арасында халықаралық дәрежедегі гроссмейстер Динара Садуақасова аймағымыз алғаш рет мектеп оқушыларымен бір мезетте ойын сеанс өткізді. Динара Садуақасова шахматтан төрт дүркін әлем чемпионы, Жабық Азия ойындарының жеңімпазы, студенттер арасында Европа чемпионы, Қазақстан біріншілігінің бірнеше дүркін жеңімпазы, әйелдер арасында халықаралық дәрежедегі гроссмейстер. Халықаралық шахмат федерациясының рейтингінде Динара үздік топ 15 тізімінде тұр. Міне осындай дәрежедегі гроссмейстер шаршы тақтада 25 жеткіншекпен шеберлік байқасты. Бұған дейін бұл әлеуметтік жоба республиканың өзге өңірлерінде жүзеге асырылған. Сейчас я провожу сеансы во время игры. Бүгін мен бір мезгілді ойын сеансын өткізіп жатырмын. Сіздердің қыздарыңыздың жетістіктер жайлы естіп отырамын. Әрбір баланың потенциалын көріп тұрмын. Әрбір бала өз алдына дарынды. Менің ойымша оларға көңіл бөл сайын олар үлкен жетістікке жете бермек. Мен осы жарыста бірінші рет болып тұрым, және де мен бірінші рет гроссмейстермен ойнап тұрым, сондықтан мен қатты қуаныштымын осы ойыныма. Сеанс барысында Динара Садуақасова жас шахматшыларға аталған тәсілдер жөнінде кеңінен ақпар беріп өтті. Ал үздік деп танылған ойыншыларға шахмат ойнап үйренек атты өз тәжірибесіне сүйене отырып жазған туындысын сыйға тартты. Ардақты ағайын, бүгінгі шығарылым рет осындай. Өздеріңізден бір аптаға қоштасамыз. Алдағы апта айтулы жаңалықтарға толы болсын.